14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Ол ел басына күн туған сәтте қолына қару алып, оқ пен оттың арасында отан үшін соғысты. Ол жалынды жырлары мен майдангерлердің рухын көтерген жауынгер жазушы. Ол қазақ әдебиетіндегі еңбек пен ерлікті, махаббат пен достықты арқау еткен өміршең туындыларды дүниеге әкелген қалам иесі, жаны нәзік, мәңгілік махаббатты жырлаушы. Ол әрине дарынды жазушы, қаламгер Әзілхан Нұршайықов. Жаратушы нәсіп еткен саналы ғұмырын қазақ халқына, өсер ұрпаққа адал қызмет етуге арнаған жазушының ғұмыры сіздердің назарларыңызда. Мемлекеттік сыйлықтың иегері халық жазушысы Әзілхан Нұршайықов 1922 жылы 15 желтоқсанда Шығыс Қазақстан облысы Жарма ауданы Ақбұзау ауылында дүниеге келді. Алматыдағы Тау-кен институтында, Семейдегі Абай атындағы Қазақ педагогикалық училищесінде, одан кейін педагогикалық институтта білім алды. 1941-45 жылдары Ұлы Отан соғысына қатысты. 1949 жылы Қазақ мемлекеттік университетінің филология факультетін тәмамдаған. Еңбек жолын мұғалім болып бастаған. 1947-48 жылдары Семей облыстық Екпінді газетінде тілші, жауапты хатшының орынбасары. 1948-49 жылдары Қазақстан пионері газетінде бөлім меңгерушісі. 49-53 жылдары Социалистік Қазақстан газетінде әдеби қызметкер, жауапты хатшының орынбасары, бөлім меңгерушісі. 53-56 жылдары Павлодар облыстық Қызылту газетінің редакторы. 1956-61 жылдары Социалистік Қазақстан газетінің Павлодар облысындағы меншікті тілшісі, редакторының орынбасары. 61-63 жылдары Қазақ әдебиеті газетінің бас редакторы. Көп жылдар Қазақстан жазушылар одағы кеңесінің төрағасы қызметтерін атқарады. Әзілхан Нұршайықов қазақ әдебиетіне ақын және публицист болып келді. Өлеңдері, очерктері мен публицистикалық мақалалары аудандық, облыстық, республикалық баспасөзде жариялана бастағаннан ақ оқырманды өзіне еліктіріп алды. Әсіресе, Әзілханның Майдан газеттерінде жарияланған әскери әңгімелері мен очерктері сол кездегі жауынгерлердің рухын көтерген жалынды туындылар еді. Майданда зеңбірек командирі болған жазушы қолынан қарумен бірге қаламды да тастамады. Ал жазушының соғыс жылдарынан кейін жазған очерктері оқырмандарды елең еткізді. Көркемде қарапайым тілмен жазылған дүниелер кейіпкерлердің жан дүниесіне терең үңілумен ерекшеленді. Әзілхан Нұршайықов ол өзі жан дүние жасаулары өте бай, мінезге бай, сондай өзі сабырлы, өте еңбекқор адам болды. Өмір Алла Тағаланың ол адамға берген сыйы емес сыны. Өмірде қиналсаң да сыр білмеу, майыссаң да сынбау шартты. Өмірдің дауылдары мен жауындарын көп көрген адам Әзілхан Нұршайықов. Соның бәрінде өзің адамшылығын жоғалтпаған адам. Жазушылық, журналистік еңбегі бір төбе. Соны Павлодар облысында Қызылту газетінде редактор болған кезінен бастап, оның кейін Қазақ әдебиеті газетінде бас редактор болды. Сол кездерде біздің баспасөзімізді өркендетіп, сол газеттерді түрлендіріп, мазмұнын байытып, қазақ баспасөзін өркендетуге үлкен қосты. Әзілхан сондай жазушылардың бірі еді. Оқырмандары ол кісіні ешқашан да ұмытпайды деп ойлаймын. Қандай көркемдіктің, шеберліктің үрдістерін меңгерді, бір-екі ауыз сөзбен айтқанда. Біріншіден қарапайым жазып, сөйлемдерді дұрыс құрау және сөйлемдерге қан жүгірту.
сөйлемдердің ішінде оғаш сөздер, үйлеспеген тіркестер, лингвистиканың тілімен айтқанда үйірлі мүшелермен фразеологиялық қажетсіз тіркестер болмайды. Бәрі орын-орнымен. Екіншіден тым қарабайыр емес. Ол қарабайыр болса әдебиеттен алыстан қырып кетеді. Сондықтан әзағаңның жазғандары оқырманның жүрегін жаулаудың бір себебі сол. Екіншіден не жазу керегін білген адам. Өзі соғысты көрді ме? Соғыстың тақырыбын жазады. Өзі студенттік шақта адамдар арасында қым-қиғаш тартыстарды көрді ме? Соны жазады. Әзілхан Нұршайықтың очерктері жалықтырмайды, қызықтырады, жеңіл оқылады. Мұның бірнеше себебі бар. Тек қана шындықты жазады. Шындықты жай жазбайды. Ел өміріндегі келелі мәселелермен байланыстыра жазады. Адам мінездерімен атастыра суреттейді. Шырайлы тілмен, ширақ стильмен жеткізеді. Өмір шындығын, адам мінезін өзінше тың тәсілмен, нұсқалы пішінімен жинақтайды. Осы ерекшеліктер Әзілхан Нұршайықовты әдебиетке келген бетінен бастап ақ бір түрлі соны қалыпта танытқанды. Рас, ол әдебиетке кәдімгідей өз қолтаңбасымен, өз мәнерімен келді. Зейнолла Қабдолов, академик, Қазақстанның халық жазушысы. Бала Әзілхан әдебиет әлемімен таныстығын қазақтың бас ақыны Абай Құнанбаевтың шығармашылығы мен сусындауымен бастады. Мектеп қабырғасында ақынның өлеңдерін жаттап, асқақтата айтып жүріп, орта білімін тәмамдады. Ол 14 жасынан өлең жазуға ден қоя бастады. Соғыс жылдарынан кейін білім алу мақсатында Алматы қаласына келіп, Қазақ мемлекеттік университетіне оқуға түседі. Сол кездегі оның ұстаздары қазақ әдебиетінің марғасқалары Мұхтар Әуезов пен Сәбит Мұханов еді. Облыстық баспасөзде Қызыл ту дейтін газетте істегенде жаңа бұрынғы ресми хабарлар бере бермей, ол кісі жаңағы кіргізген жаңалығы әдеби шығармаларды берген. Жастардың өлеңдерін жариялаған, әңгімелерін жариялаған. Қазақ әдебиетіне келген кезде бір жаңа рубрикалар ашты жаңағы басташылар. Сөйтіп бүгінгі қай газетке барса да оның таралымы өсіп кететін болды. Жалпы бүгінгі қазақ әдебиетінің тарихынан, қазақ әдебиеті халықтың тарихынан өзінің талантымен еңбегін ойып тұрып алған адам. Бір сөзбен тиіп айтатын болсақ, қазақ халқы барда Әзілхан Нұршайықов халық өмірін жасай береді. Өмірде болған нәрселерді алады, өмірде болған жайларды жазады. Сол арқылы оқырманның сүйіспеншілігіне бөленген. Кез келген адам өмірге болған жайды жазады, бәріміз жазамыз. Бірақ біз сүйіспеншілікке бөлене алмаймыз. Неге? Өйткені көркемдік деген ұғым бар, шеберлік деген ұғым бар. Әзілхан соны меңгерген. Бір кезде қазіргі белгілі жазушымыз Әкім Таразы айтып еді. Көркемдік деген биік асуда аңқаусып отырған ағаларымыздың бірі Бердібек Соқпақбаев деп. Бердібек Соқпақбаевтың шығармалары қатты оқылады ғой. Сөйлемдері күрделі емес. Жай ғана айтылып жатқан сияқты, бірақ тартады. Міне Әзілханның да осындай сипатта болатын. Әзілханның тамыр тағдыры, тереңдігі өте арғы дүниеде жатыр. Міне сол кезде Әзілханның майданға аттан кетіп баратқандағы осы рухының бекуі және не болса да соғысты көрем деген тәуекелі, нар тәуекелі және өзінің мен көрмесем кім көреді, менің артымдағы елді кім қорғайды деген азаматтық, пендәуи және биік саналы рухы. Осы жерден Әзілханның күллі келешектегі қаламгерлігі де, жазушылығы, сосын майдангерлігі, сабырлығы барлығы осы рухтан тарайды. Әзілхан Нұршайықов қазақ журналистикасында да өзіндік орны бар тұлға. Өмірде болған оқиғаларды көркем суреттеп, жүрек жарды очерк жазудың шебері. Ол очерк жанрын бес саусағындай игерген қаламгер. Оның шығармаларының барлығы дерлік нақты деректерден тамыр тартып, нәр алып жатады. Өйткені ол өмір бойы күнделік жазуды өміріне серік қылған қаламгер. Тіпті майдан даласында оқ борап, ажал төніп тұрғанда шайқас сәл тоқтай қалса, зеңбіректің түбіне отыра қалып, күнделігін қолына алатын. Қиян-кескі соғыс жүріп жатқан майдан даласында қолы қалт еткенде күнделік жазуға уақыт табу жазушының ішкі рухының күштілігін көрсетеді. Әзілханның әдеттілігі
қалың елдің жүрегіне жол тапқан қарапайымдылығы оның жан дүниесіне берік қонақтаған қасиеттер тәрізді. Мен өзім төл әдебиетіміздің прозасына қатты қуанамын. Соның әрбір жетістігі жанымды рахатқа бөлейді. Солардың ішіндегі мені қуантатын прозаиктердің бірі осы отырған Әзілхан. Шіренбей, сызданбай, кеудесін соқпай, үн-түнсіз, өне бойы кішіпейіл қалыпта жүріп, халыққа көп қызмет етіп келе жатқан және халыққа соншалық даңғыл болып алған жазушылардың бірі де осы жігіт. Әбділда Тәжібаев, Қазақстанның халық жазушысы. Үлкен алапат соғысқа жап-жас 20-дан асқан қазақтың төл перзентінің біреуі біздің әзағам Әзілхан Нұршайықов атанады. Мына қараңыз тағдырды. Жап-жас жігіт ол әуелі әскери комиссариатқа барып жүрген кезде әскери комиссариатта жазылады соғысқа барам деп. Жап-жас болса да қасында достары бар. Біз неге соғыспаймыз? Біз неге елімізді қорғамаймыз? Гитлер біздің тура жармамен Шығыс Қазақстанға осы жаққа келетін секілді. Жер бетін тайпап келатқан тажал деп кеңес үкіметінің азаматы ретінде біз баруымыз керек деп соған өздері арыз беріп, соның басында Әзілхан аға болады. Бүгісінің өте еңбек қорлығы сондай. Күнделіктің өзін бірінші томға жазған. Майдан күнделігі дейді соғысты. Әдеби күнделік дейді, өмір күнделігі дейді. Сол соғыста жүріп, соғыста уақыт жоқ қой енді, адам тағдыр. Сон адам таң қаласың, соғыста жүріп, күнделік жазуды үзбеген бүгісі. Күнделік жазу деген бұл енді мәдениеттіліктің бір белгісі ол, әрбірден кейін. Мына ол тек қана бүгін болған нәрсені, сол болған тарихта қалдыру үшін емес. Оны бүгінгі болған оқиғаға өзінің көзқарасы, өмірге күнделікті. Сол адам енді кейін қарасам, мысалы, бір жылдан кейін қарасаң, сен ананың бәрін бірдей ішінде сақтай бермейсің, ұмытып қаласың. Ал енді ананы қарап отсаң, сен өзің сол бір жылдың ішінде көзқарасың қалай өзгергенін, оған не нәрсе әсер еткенін, соның бәрі қайтадан есіңе түседі. Адамның өмір жолы ғой, деген өсу жолы. Кейіпкерінің бейнесін, мінезін, ішкі жан дүниесін оқырманға жеткізудің шебері болған қаламгер махаббаттың да көркем жыршысы еді. Әзілханның қалың оқырман қауымды дүр сілкіндірген өлмес туындыларының бірі «Махаббат қызық мол жылдар» романы. Жазушының бұл шығармасы көпшіліктің ерекше сүйіп оқитын кітабына айналды. Романдағы кейіпкерлер олардың арасындағы кіршіксіз сүйіспеншілік талай оқырманды баурап алғаны белгілі. Қаламгердің осы бір ерекше сұлу романына барша жас студенттер, әдеби жұртшылық, әртүрлі мамандықтағы алуан қызметтегі кәрі мен жас тегіс ризашылығын білдірді. Әзіханның халықтың жүрегінен орын алған сүйікті де сүйкімді романның аты «Махаббат қызық мол жылдар». Бұл романды қара сөзбен жазылған махаббат туралы поэзия десек те артық емес. Осы романды жұрттың жабыла оқығанына мен өзім куәмін. Өз басым романды бірнеше рет оқыдым. Әрі оқыған сайын сол кітап, сол кітапқа кірген геройлар менің туысымдай болып кетті. Тұманбай Молдағалиев, Қазақстанның халық жазушысы. Махаббат қызық мол жылдар. Бұл шынайы шығарма екендігі соншалықты. Бұл шығарманың ерекшелігі ең әуелі бұл адам жазушы өзінің шын жанының шын қызығы мен қиындығын жазады. Жанының күллі тазалығы мен тұнықтығын жазады. Сосын қандай көзқараста автор сол жасында соңғы кезде болды. Сонымен не ойлап тұрды? Нені аңсады? Адамды, тіршілікті, өмірді аңсау арқылы Халима анамызға деген жеке бір адамның махаббаты бұл күллі халықтың Қозыкөрпеш пен Баян Сұлу, Қыз Жібек пен Төлегеннің махаббаты секілді қазақ әлемінің символына айналып кетті. Әзілхан Нұршайықов ағамыз осы бақытты кісі болатын. Ол өмірде де бақытты болған адам, әдебиетте де бақытты болған адам. Мен тіпті айтар едім, мына біздің қазақ жазушыларының ішінде сол дәл Әзілхан ағамыздай мына халықтың сүйіспеншілігіне
ие болған жазушы кем деген. Мысалы, ол кісінің «Махаббат қызық мол жылдар» деген кітабын оқымаған қазақ жоқ болады. Жазушылар да, оқырмандар да, мектептегі балалар да, жұмысшылар, кім, бүкіл қазақ, қазақ тілін білетін қазақтың ішіне «Махаббат қызық мол жылдарды» оқымаған адам жоқ. Қазақ жастарының қолынан түспей оқылатын шығарманың авторы Әзілхан Нұршайықов одан кейін де көптеген туындыларды дүниеге әкелді. Қаламгердің 9 толғау, автопортрет, әскери күнделік, Ертіс жағасында, Жомарт өлке, Қаламгер және оның достары, Өмір өрнектері, Әсем, Махаббат жыры сынды туындылары жарық көрді. Бұл шығармалардың барлығы көркемдігі мен өзіндік стилімен ерекше. Әзілхан біздің республикамыздағы үлкен одақ көлеміндегі жақсы танылған прозаиктердің бірі. Әзілханның әрбір кітабы, баспадан шыққан әрбір сөзі біздің халықтың көңіліне, жүрегіне қонып жатқан сөздер, ұялап қалған ойлар. Қазіргі кітап оқитын адам, радио тыңдайтын жұрттың бәрі де Әзілханмен өте таныс. Ғабит Мүсірепов, Қазақстанның халық жазушысы. Бұл кісінің шығармашылығы енді шын мәнінде де жеке талдауды, жеке зерттеуді қажет ететін шығармашылық. Зерттеп те жүргісілер, өйткені әр қырынан, әр тараптан зерттеуге лайықты адам деп ойлаймын. Мәзірханның енді жаңағы «Махаббат қызық мол жылдар» деген атақты романынан басқа, «Ақиқат пен аңыз» романы атақты. Оның кейін «Махаббат жыры» деп аталатын шығармалары, «Екі естелік», тағы басқа көптеген кітаптары кезінде қызығып оқылған дүниелер. Өмірінің соңына қарай «Мен және менің замандастарым» деген мемуарлық трилогия, дилогия жазды, екі кітаптан тұратын. Онысында да көп өмірлік фактілерді келтірген, сол заманның тынысы білдіреді, өзінің дәуіріндегі атақты тұлғалардың мінез құлқы, шығармашылық деңгейі, шығармашылықты қалай жасағаны, пендешілік ерекшеліктері бәрі сол кітапта жазылған. Қызықты фактілер кездеседі. Қалемі кеткеннен кейін күнделіктер өте қызық және мағыналы. Сол өзі ана қайтыс болып кеткен әйеліне есеп береді жаңағы. Қалима хат жазады, форма, сондай форма тапқан әдіс. Кім келді, кіммен әңгіме болды, есеп береді Қалимаға өзің басынан. Елде қандай жаңалықтар бар, ол да сондай оқылатын күнделік болып шыққан. Вот осындай басқа еңбектерін былай қойғанда, бұл кісіні ерекшелендіріп тұрған сондай үш үлкен еңбегі бар. Басқа да еңбектері бар ғой. Сондай өзі өмірде де ешкімге ұқсамайтын адам болды. Шығармасы да адам қандай болса, кітабы да сондай болады. Әзілхан Нұршайықов қазақтың қаһарман перзенті. Аты аңызға айналған Бауыржан Момышұлына арнап өшпес ескерткіш орнатып кетті. Қаламгердің табиғаты мен тағылымынан саңғырлы мінездің иесі, ұлттың ұлы перзенті, батыр Бауыржанмен сұхбаттаса отырып жазылған «Ақиқат пен аңыз» кітабы ғажайып туынды. Жауынгер жазушының адами қасиеттерімен батырлық болмысынан кеңінен көрініс беретін көркем шығарма. Журналист Әзілхан көзі тірісінде аты аңызға айналған тұлға Бауыржанға дайындап апарған сұрақтарымен оның жүрегін жаулап алды. Қаламгердің жүрегінің түкпірінде жатқан Бауыржанға деген ерекше құрмет пен сағынышы осындай кесек туындыға айналды. Арыстандай айбатты аңыз тұлғаның өнегелі өмірін шынайы суреттеген майдангер жазушының құнды еңбегі оқырманның жүрегінен орын алды. Ақиқат пен аңыз өткен күндердің ескерткіші. Әзілхан Нұршайықовтың халыққа қалдырған мол мұрасы. Әзаға нағыз халық жазушысы еді. Оның әрбір шығармасын жұртшылық қызыға оқитын. Ол кісі өз қаламының құдіретімен қазақтың қаһарман перзенті Бауыржан Момышұлына арнап өшпес ескерткіш тұрғызып кетті. Адамға тән асыл қасиеттер мен пәк махаббатты қара сөздің құдіретімен әсерлі жырлады. Оның қарапайым күнделіктерінің өзінен де уақыт пен дәуірдің тынысы барынша шынайы бейнесін табатын. Өмірінің соңғы күндеріне дейін қолынан қаламын тастамаған қаламгер өнімді еңбек етіп қана қоймай,
халқымызды ынтымақ пен бірлікке шақырып, тәуелсіз еліміздің тілеуін тілеп өтті. Оның шығармалары ізгілікке қандай толы болса, өзінің жаны да сондай нұрлы да мөлдір еді. Мен оның өзіме берген батасын, жазған хаттарын, арамызда болған әңгімелерді ұмытпаймын. Әз ағаның өнегелі өмірін, жарқын бейнесін, ғибраты мол шығармаларын халқымыздың да ұмытпасына сенемін. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев, Қазақстан Республикасының президенті. Әз ағама ой туып, Баукеңнің соғыстан өткен інілердің біреуімен тек қана шындығын айтқыза алатын мен болуым керек деп Бауыржан атама, Бауыржан Момышұлына барып жолығып, Бауыржан Момышұлынан сұхбат роман жасауға, сұхбат шығарма жасауға келісіп алған. Ол екінің бірінің қолынан келмейтін, Баукең екінің бірінің көнбейтін. Баукең ол емес, маршал Шуховқа әрең көнген кезіндегі өзінің естеліктерінде тұр. Тура сол кезде әз ағам жұмсақ мінезімен Баукеңге жақындап жүріп, Бауыржан аға, біз осы шығарманы осындай сіздің ішіңіздегі шындықты, ақиқатты шығармасақ, біздің ертең дүниеден кеткеннен кейін оны кім шығарады, кім жазады? Ойланайықшы осыған деп, ой тастағаннан кейін екі айдың көлемінде Баукең телефон соғып, әй Әзілхан, келсең кел деген нұсқау болған. Содан бастап қалам қағазын алып, қасында отырып, шай ішіп, сырласып, әңгімелесіп, Баукеңнің бүкіл өмір баянында туғалы бері майданда аяқтап, кеңес үкіметінің биігіне самғап, қыран, батыр қыран болып шыққанға дейінгі тағдырының бәрін сұрақпен түгендейтін ақиқат пен аңыз деген қып-қызыл кітап шыққанда қазақ халқынан ес қалған жоқ, қазақ ормандарынан ес қалған жоқ. Қуанғаны соншалықты қазақ халқы тіпті жаңа бір кезеңге көтерілгендей. Өйткені қаһарман адамның ішіндегі жатқан құпияларын, оның да қаһармандардың да қорқыныштарын, қаһармандардың айтатын зілді, өте бұйрықты әңгімелерінің барлығын тек қана Баукең айта алатын еді. Ол кісінің ғана батыл жететін. Мұнда да бұл кісі әдеби жаңалық жасады. Бұл роман диалог. Кейіпкермен сырласып отырып, соған сұрақ қойып, соған жауап беру. Енді бұл әдеби өмірге осы кісі, бірінші осы кісі бастады. Осы кісі кіргізді. Одан кейін мына Ахат Жақсыбаев, Қасым Қайсенов туралы жазып әңгімелесті, солай жалғасты. Одан кейін қазір Болат Бодабаев, жаңағы Еркеғали Рахмедиевпенен, соңғы кезде Мырзатай Жолдасбековпен сөйтіп жазып жүр. Иә. Сол Әзілхан Нұршайықов бұларға жол салып берді. Бұл кітапты роман диалог деп атар едім. Өйткені дүниежүзінің әдебиетінің тарихында роман диалогтар кездеседі. Әз ағаңдікі де сондай. Себебі бас кейіпкер Бауыржан Момышұлымен әңгімелесе отырып, соған қойған сұрақтарға ол кісінің берген жауабынан тұрады ғой кітап. Сонда көп нәрселерді айтады Бауыржан Момышұлы. Және өзгертпеуге тырысады. Өзінің естелігінде бір рет әз ағаң былай деп еске алып еді. Бауыржан Момышұлыға керес тарауды жазып барамын дейді. Ол кісі көңілі күйі болса қабылдайды дейді. Көңілі күйі болмаса, ана оқыған жер дұрыс болмай кетсе, «Кургон марш, товарищ сержант» деп айтады дейді. Кім? Сержант қана болған ғой. Әз ағаң, жаңағы әскери зеңбіректің расчетінің командирі болған. Ол сержанттық деңгейдегі жұмыс. Сонан қайта келем дейді. Бұл әз ағаң өзі сабырлы адам ғой. Сонан кейін барып, «Сен әскери адамсың, мына жерін білуің керек еді, мына жерде кішкене мүлік кеткен жерің бар» деп айтатын еді дейді. Соның бәрін түзеп отырған ерінбей жарық қой. Бауыржан Момышұлының жаңағы ақырған ашы дауысын естіген, көңілсіз кездеріне куә болған, соған төзе біліп сабырлыққа шақырған адам. Жауынгер жазушы Әзілхан қазақ әдебиетіне қосқан елеулі еңбегі мен отан қорғаудағы қаһармандығы үшін көптеген марапаттарға ие болды. Жас ұрпаққа патриоттық, еңбекшілдік, адалдық тәрбиесін беруді мақсат тұтқан жазушының ақиқат пен аңыз шығармасы ұлтымыздың ұлы тұлғасы жайлы сыр шерткен туынды. Осы роман диалогы үшін Әзілхан Нұршайықовқа 1980 жылы Қазақ СССР-нің Абай атындағы мемлекеттік сыйлығының лауреаты атағы берілді. Отан соғысына қатысқан ардагер қаламгер, Кеңес одағының 3-ші дәрежелі Даңқ ордені сынды бірнеше медальдармен марапатталды. Қазақстанның халық жазушысы атағын иеленген қаламгерді 2010 жылы Қазақстан Республикасының ең жоғарғы мемлекеттік марапаты Отан орденімен
елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі марапаттады. Әзілхан қазақ мәдениетінің үлкен өкілі, үлкен қайраткері, қазақ әдебиетінің көзі тірі классигі болатын. Әзілхан қандай биікті бағындырса да, қандай құрметке ие болса да, өзінің адал еңбегімен жеткен жан. Тұрсынбек Кәкішев, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген ғылым қайраткері. Махаббаттың жыршысы, ұлы сезімге қара сөзбен ескерткіш қойған Әзілхан Нұршайықов, өз шығармаларындағы жаны сұлу кейіпкерлердей кіршіксіз ғұмыр кешті. Махаббат қызық мол жылдар сынды, махаббат жырынан сыр шерткен еңбектерін аяулы жары, өмірлік серігі, ғашығы Халимаға арнады. Отбасына адал, мейірімді, перзенттеріне ақылшы әке болды. Қазақ әдебиетінде өзіндік орны бар, сыйлы жазушы болды. Әзілхан нағыз халық жазушысы. Саналы ғұмырын халқының рухани тұтастығы мен тәуелсіздік тұғырының биік болуына арнады. Оның өнегелі өмірі, жарқын бейнесі, ғибраты мол шығармалары халықтың қазынасы. Ол жауынгерлік, ерлік, махаббат, ерен еңбек сынды адал қасиеттерді айқын кейіпкерлерінің шынайы өмірі арқылы мүсіндеудің шебері. Әзілхан қазақ әдебиетінің айтулы өкілі, асқар таудай дара тұлға. Әзілхан Нұршайықовтың артында қалған мұрасы көлеммен өлшегенде аса көп емес. Бірақ сол мұрасының басым бөлігі қай заманда да қатеге асатын, оқырманына өнеге қалдыратын, эстетикалық сезім сыйлайтын шығармалар. Осындай шығармалары Әзілханның беделін ғана көтеріп қоймайды, Әзілханды қазақ әдебиетінің тарихында қалдыратын шығармалар, алтын тұғырлы шығармалар деп есептеймін. Бүгісі жаңағы бір өмірінің соңғы жылдарында неге барды Өскеменге? Әлгі олимпиаданың ақ жалауын көтеріп аязға жасына қарамастан жүгірді. Соны келгеннен кейін маған барып келген соны түгін қалдырмай айтады. Ұшақтан қалай түсті, кім қарсы алды, қай жерде болды, қалай болды деп есеп береді маған. Сосын мен де жаңағы бөлек кетіп қалсам есеп беремін, ал есеп бер дейді. Ұшақтан қашан түстім, кім қарсы алды, қалай келдім, қалай болдым. Соны айтып болған есеп қабылданды дейтін бұл кісі. Ең соңғы бір мәрте біз Шығыс Қазақстанға үлкен бір топпен шақырылдық, соның ішінде Әзілханымыз болды. Біріншіден, бүгісінің бойындағы нәзіктік, бүгісінің бойындағы ізгілік, бүгісінің бойындағы имандылық, бүгісінің бойындағы ақиқат. Мынау адамның бойында ақиқат құдіретті болған сайын, о кісіден алатын нұрың мен сәулең алысқа шашырайды. Міне осындай адам еді. Бұл Әзілхан ағамыз бүкіл қазақтың оқырманын тәрбиелеген адам. Бір ұрпақ дейді ол. Бір ұрпақ мүмкін екі ұрпақты. Сол оқырман ретінде сол жаңа мен айтқан екі романымен. Біреуі махаббат қызық мол жылдар, екіншісі ақиқат пен аңыз арқылы бұл кісі мына оқырман мәдениетін едәуір көтеріп кеткен адам. Бұл кісі қазақ әдебиетіне де, қазақ мәдениетіне де, қазақтың руханиятына да сөйтіп ұлан қайыр еңбек сіңіріп кетті. Әзілхан Нұршайықов қазақ әдебиетін ғана емес, әлем әдебиетінің де алып тұлғасы, қазақ журналистикасының жұлдызы, өзіне ғана тән өрнек стилі бар парасат иесі. Ел үшін, отан үшін жанын қиюға дайын болған жауынгер жазушы. Махаббат пен достықтың жыршысы, қазақ әдебиетінің дамуына өзіндік үлес қосқан дарынды қаламгер. Қалың қауым ардақтап қадір тұтатын, көпті өзіне үйіре алатын, барша халыққа үлгі бола білетін асыл жан. Оның әдебиетке мәңгілік мұра қылып қалдырған шығармалары оқырмандардың жүрегінен ерекше орын алған дүниелер. Ол үлгілі әке, асыл жар болған, көркем мінезді, адалдықты жаны сүйген қалам иесі. Қаламгердің есімі оқырмандардың жүрегінде
алтын әріптермен жазылып қалатыны сөзсіз. Қазақ әдебиетінің классигі Әзілхан Нұршайықовтың артында қалдырған мол әдеби мұрасы қазақ халқымен бірге мәңгілік жасай береді.